Мегаполистегі Әл-Фараби ауданы әкімдігінің ұйымдастыруымен оқушылар сарайында жаңа жыл кеші өтті. Мерекелік жиынға аз қамтылған және көпбалалы отбасынан шыққан 450 бүлдіршін арнайы шақыртылған. Оның 50-ден астамы мүмкіндігі шектеулі балалар. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққан, сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап ұйымдастырылған. Бұл мерекелік шараға Әл-Фараби аудан әкімдігі ұйытқы болған. Мақсаты кішкентай бүлдіршіндерге көтеріңкі көңіл күй сыйлап қана қоймай, олардың арман тілегін орындап, өмірге деген құштарлығын ояту. Біз енді жылда бұл әдетке салт дәстүр, өзіміздің дәстүрімізге сай өткізіп жүрген іс-шараларымыз. Бұл жерде ең біріншіден айтып кететін мәселе, жалпы әрбір бала, одан кейін мынау мүгедек балдар жалпы жаңа жылдан бір керемет жақсы сый күтеді. Соны біз қолымыздан келгенше бүгін соны жасауға тырысып жатырмыз. Енді бұл жерде байқасаңыздар, бүгінгі таңда мынау үйде мүгедек балдар, коляскада отырған балдар, сол коляскада отырған балдардың өзін біз 50-ін шақырдық бүгін. Бұл жерде де сол үйдегі отырған балдарға, мынау коляскада отырған балдарға керемет көңіл сый сыйлау жаңа жылдың алдында. Біз олардың алдын ала барлығын сондай кішігірім әдемі болсын деп хат жаздырып алдық. Сол хат жаздырған өздерінің күтіп атқан сый сияпатын біз бүгін табыстауға тырысып жатыр. Осы орайда белгілі өнерпаздар әртүрлі ертегілер кейіпкерлерін сомдап бірнеше ғажайыптарға толы қойылым көрсетті. Әкім Ғабит Мәуленқұлов бүлдіршіндерге жақын болып кішкентайлармен би биледі. Балалардың қуанышқа толы жүздерін көрген ата-ана да мәз-мейрам болып жүр. Міне бүгін жаңа жыл кешіне келіп жатырмыз әкімшіліктің қолдауымен. Ырзамыз, Алла разы болсын сіздерге. Міне бала шағамыз подаркілерін алып жатыр. Көп-көп рахмет. Жаңа жыл кеші қайырымды жандардың қолдауымен өткен. Осылайша мерекелік шарада кішкентай бүлдіршіндерге сыйлық табысталып, жиын соңы естелік суретке түсумен аяқталды. Бауыржан Ибрагимов, Нұрбек Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.